Жұлдыз жорамал. Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға бүгін 27 қаңтарға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Күн коммерциялық қызмет үшін қолайлы. Бүгінде қаржылық мәселелерде тәуекелге барудың қажеті жоқ, өйткені шығындар болуы мүмкін. Шешім қабылдауға импульсивтілік пен асығыстық жасамаңыз. Торпақ. Жұлдыздар сізге кәсіби проблемаларға ғана емес, сонымен бірге өз денсаулығыңызға көңіл бөлу қажет болатынын ескертеді. Психоэмоционалды жағдайдағы күтпеген өзгерістер ауру немесе жарақат болуы мүмкін. Бұл әсіресе торпақ әйелдеріне, олардың романтикалық хоббилеріне кедергі келтіруі мүмкін. Торпақ еркектері жоспарлары мен серіктестеріне де мұқият болғаны жөн. Егіздер. Сыртта демалу, физикалық белсенділік, саябақта серуендеу, су рәсімдері үшін жақсы күн. Денсаулығыңызға назар аударыңыз. Ауыр тамақ пен алкогольдік сусындардан бас тартыңыз. Шаян. Күн жаңа келісімшарттар жасауға және іскери келіссөздерге қолайлы болады. Серіктестермен маңызды мәселелерді шешуге болады. Бұл күні үйлену мен жаңа жұмысты бастауға жақсы. Арыстан. Күн сізді көптеген азғыруларға дайындайды. Оған қарсы сіз жеңіске жетуіңіз мүмкін. Сіздің жолыңыздағы кедергілер сіздің жасырын ішкі күштеріңізді оятуы мүмкін. Сонда кез келген ерлік сізге байланысты болады. Бикеш. Эмоционалды қауіпті күн. Жоспарланған сапарларды болдырмаңыз және бір күнді үйде өткізіңіз, отбасыңызға көңіл бөліңіз. Сіздің шыдамдылығыңыз және әдептілігіңіз сенімділік, жайлылық пен жылулық атмосферасын құруға көмектеседі. Таразы. Таразылар тосын сыйларға тап болады. Олардың бәрі жағымды емес. Сізге уақытша шегіну қажет болады. Жеке бас бостандығына ұмтылу отбасылық қатынастарға қатты әсер етуі мүмкін. Сары шаян. Күн жарқын және ұмытылмастай болуға уәде береді. Бұл нәзік әлемнің көріністерімен, жоғары интуициямен ерекшеленеді. Сіз өзіңізді жақсы, жеңіл және еркін сезінесіз. Мерген. Жұлдыздар өз денсаулығыңызға немесе жақын адамдарыңыздың денсаулығына көңіл бөлу керектігін ескертеді. Мақсаттарыңызға жету үшін сізге бейбітшілік, шыдамдылық пен байсалды болу қажет. Тау ешкі. Мүмкін, бүгін сіз болашақта көмектесетін кейбір жаңа іскери таныстар таба аласыз. Кез келген рөлді ойнау және сіздің міндеттеріңізді орындау үшін қажетті адамдарды тарту қабілеті тану мен сәттілікті қамтамасыз етеді. Алайда сіздің іс әрекеттеріңіз болып жатқан жағдайды нақты бағалауға негізделуі керек. Су құйғыш. Ойланатын күн. Белсенділікті азайту ұсынылады. Көбінесе таза ауада болу керек. Түстен кейін сіздің интуицияңыз айтарлықтай артады. Сіз өзіңіздің қоршаған ортаңыздың көңіл күйін жақсы сезіне аласыз. Бұл сізге ең қиын жағдайларды бағдарлауға және болашағыңызды анық көруге көмектеседі. Балықтар. Күн махаббат үшін қолайлы. Барлық тітіркендіргіш ұсақ түйектер мен қиындықтарды ұмытыңыз. Толығымен сүйіп, әр минуттан ләззат алу үшін беріліңіз, өйткені өмірде мұндай сәттер көп емес. Көптеген балықтар өздерін бітімгер ретінде жүзеге асыра алады. Өзінің құнды қасиеттерін толығымен көрсете алады. Жанашырлық, адалдық, жақынына деген риясыз қызмет. 27 қаңтарға арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын. Жұлдыз жорамал.